Себептермен келе алмай қалды, бірақ енді сондықтан өзім орындап берейін, бір қошемет ұрып қойыңыздар. Сақтаған ұлы жолдың мұрағатын, шәкіртін биік шыңға шығаратын, төрінде отыратын алты алаштың ұстаздың ұлықтайық ұлағатын. Бала деп бар қаланы араладың, ешқандай қиындыққа қарамадың. Аялай осы ауылдың атын қорғап, бар елге мәлім болды ой балаларың. Ол дағы көңіліңнің кеңдігі де, бұл күні еңбегіңді ел біледі. Республикаға барып қойып келген қаншама рекордтарың белгіледі. Әрдайым шәкіртім деп қуанады, қалай мақтан етпейміз бұл ағаны. Еліне мәлім қылған шәкірттерін бір күні бар әлемге шығарады. Бала деп барлық жолдан жақұт терген, жеңістің тәтті дәмін татып келген, бақ берген дәулеттей ағайы бар, ауылға тәңір өзі бақыт берген. Ернұр Нұрқасымұлдарыңыз жазған екен, бір қошемет ұрып қойыңыздар. Арнайы дәкеге тапсырса қой, осылай арнайы роликке шығарып қойғанбыз, үйіңізге іліп қойсаңыз болады. Асыл кетіп туған, алаш тегін туған.